назарларыңызда информ бюро. өскеменде жекеменшік балабақшаның тәрбиешілері мен ата аналар шу шығарды олар бөбекжай басшысы жұмыс кестесін қысқартып тастады оған қоса мектепке дейінгі мекеменің қызметкерлері еңбек демалысына шығалмай, тиісті төлемдерін әлі толық алмай отыр еңбек инспекциясына шағым түсірген наразы топқа әріптесім микрофон ұсында жекеменшік балабақшаның тәрбиешілері еңбек демалысына шығалмай жүргендерін айтады себебі тиісті төлем кей қызметкерге әлі берілмепті директор кеткелі мазамыз қашты деген шағымданушылар ақшамызды күтуден шаршадық деп отыр в том, што... біз екі ай бойы еңбек демалысы мен денсаулық жәрдемақысын ала алмай жүрміз көбісінің еңбек демалысы аяқталып қайта жұмысқа шығып жатыр кей қызметкерге демалыс төлемінің бір бөлігі маусым айында төленді бірақ ол жалақыдан да аз яғни бөбекжайдың иесі педагогтардың санаты мен еңбек өтіліне сай айлықты өз қалауынша төлейтін болды дейді наразы топ оған қоса кәсіпкер балабақшаның жұмыс уақытын да қысқартуды көздеп отыр екен бұл шешімге ата аналар қарсы родителей не устраивает ата аналар балабақшаның жұмыс күнінің екі сағатқа қысқарғанына балабақшаның сегізден алтыға дейін жұмыс істейтініне қарсы өткені балаларды қалдыратын және кешке алып кететін ешкім жоқ әрине тәрбиешілер қауымы еңбек ақыларын қысқартқан соң басқа жұмыс іздеуге мәжбүр мәселенің мән жайын анықтау үшін балабақша иесі ольга видоваға хабарластық ол қызметкерлерге төлемақыларын уақытында берілгенін айтып сұхбат беруден бас тартты айтуынша балабақшада бала, да бала саны аз сондай ақ мемлекет оған 80 миллион теңгеге жоқ қарыз көрінеді ал қалалық білім бөлімі бұл ақпаратты жоққа шығарды ал тәрбиешілер еңбек инспекциясына шағым түсірді 24-25 жиырма аралығында лада балабақшасының он екі қызметкер көлемінде біздің басқармамызға шағымданды қазіргі уақытта еңбек инспекциясы басқармасының қайта құру рәсімінен өтіп жатқандықтан бұл балабақшаға тексеру ашу мүмкіндік жоқ болмай тұр бірақ бұл арыз қараусыз қалдыр, қалдырылмайды қайта құру рәсімі біткен біткен соң жоспардан тыс тексеру міндетті түрде ашылады айта кетейік бұл еңбек инспекциясына өңірдегі білім саласына қатысты 25 шағым түскен айгүл мырзағалиқызы индира кәкенова бюро шығыс қазақстан облысы